Осы аптада теріскерліктер екі бірдей мерейтойды атап өтпек. Астананың кейін Петропавлдың төл мерекелері. Қала тұрғындары мен қонақтарына қандай мәдени бағдарлама дайындалған? Тілшіміз Елмира Садуақасова баяндасын. Қазір шаһарымызда аталмыш мерекелерге орай қызу дайындық жүргізілуде. Бірер күннен кейін қаламыздың басты көшесі одан әрі жайнай түспек. Жалпы Астана және қала күніне орайластырылған бағдарлама ауқымды. Солтүстік қазақстандықтар үшін мерекелік концерттен басқа мәдени және спорттық шаралар ұйымдастырылмақ. Мейрам орталық алаңда сағат таңғы 11-де жайнай бер, жарқырай бер Астана мерекелік шарасынан бастау алмақ. Концертте жергілікті әртістермен қатар Астана опера театрының солистері және дәуір фольклорлық ансамблі өнер көрсетеді. Сондай-ақ қала тұрғындары мен қонақтары назарына Экспо 2017 көрмесіне арналған хореографиялық қойылым ұсынылмақ. Перед зданием областного Облыстық өлкетану мұражайы алдында үлкен мен кішілер үшін суретшілер Смирнова мен Поликованың шеберлік сабақтары өткізіледі. Сондай-ақ сол жерде Астана біздің мақтанышымыз атты фото көрме ұйымдастырылмақ. Алаңда түрлі тақырыпта сурет салып, пазл құрастыруға болады. Жалпы бұл күні шаралар алты алаңда ұйымдастырылады деп жоспарланған. Ауқымды бағдарлама кешкі 11:30-да Жеңіс саябағындағы мерекелік отшашумен аяқталады. 9-шы шілде күні атап өтілетін Петропавл қаласының 265 жылдық мерейтойына Ресейдің Омбы, Түмен және Челябі қалаларынан өнер адамдары келмек. Ал шараның басты қонағы Қазақстанның халық әртісі Роза Рымбаева болады. Сондай-ақ теріскерліктер назарына «Иллюзия старого города» атты ауқымды көрме ұсынылмақ. Ол облыстық өлкетану мұражайы алаңында орналасады. Оған қоса қала күнінде түрлі спорттық турнирлер өткізіледі деп жоспарланған. Ал жастар жағы болса, солтүстік жұлдызы паркіндегі бірқатар шараларға қатыса алады. Бұл алаңда да таңертеңнен басталатын бағдарлама мерекелік от шашумен аяқталмақ. Эльмира Садуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.